Амантай Исаұлы Исин қазақ тарихын зерттеуге сүбелі үлес қосып жүрген ғалым, тарих ғылымдарының кандидаты, Шәкәрім университетінің профессоры. Ақпарат және мәдениет министрлігінің, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің құрмет грамоталарымен марапатталған, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері. Амантай Исаұлы Исин Абралы ауданы Қарөлің ауылдық кеңесіне қарасты Жалаулы тау аумағындағы Қызылтас елді мекенінде 1951 жылдың 15 желтоқсанында дүниеге келді. Қайнар орта мектебінде Алматыдағы 25 орта мектепте оқыды. Амантай Исаұлы бала кезден өнер білімге ерекше құмартты. Әкесі Абралы өлкесіне танымал халық ақыны Иса Биназаров. Ал анасы аты көпке мәлім болған Оспан Құлмолданың қызы, бойында ақындық дарыны бар Хабида Әзбекова. Өнер тұнған отбасында дүниеге келген Амантай Исаұлы жан жақты бірегей тұлға болып қалыптасты. Менің әке-шешем олар енді мына араб жазуында жазған, иә? Өйткені әкем бала молда таңған кезінде, сосын енді мәдени ағарту жұмыстарына қатысты кеңес алды. Сосын қолжазбалары, өлеңдері араб жазуымен жазған болатын әдемі. Енді анам да өлім шығарып сол араб жазуымен жазып отырды. Мен Алматыда оқыдым ғой, 5-ші сыныптан бастап. Енді әкем өзі қайтыс болып кетті, ал анам осы Семейде тұрды. Сосын біз ана араб әрпімен хат жазып тұратынбыз, төте жазуымен өзі. Сосын бара-бара енді мына қадым жазуында игердік. Сосын енді әсер еткен мына шығыс деректері болды, шығыс мәліметтері. Бала кезінен оқығаным Шоқан болды. Сосын Рашид Адин, оның аудармасындағы дүниелер. Сосын әрине керемет біздің эпос заманындағы. 1961 жылы мына Рүстем Дастан шыққан, Мұхтар Әуезовтің кәдімгідей несімен, қамқорлығымен. Ол Рүстем Дастанды қазақшаға керемет қылып 30-шы жылдары қиыншылық жылдарында Тұрмағамбет Тесілеуов аударып шыққан. Керемет қылып, сондай төгілмелі. Содан кәдімгідей тарихқа деген үлкен бір талпыныс, қызығушылық пайда болды, емес пе? Амантай Исаұлының ғылымға деген қызығушылығы Семей мемлекеттік педагогикалық институтының тарих факультетінде оқып жүрген кезінде басталған. Оқуын бітірген соң мұғалімдік мамандықты игерді. Журналистика саласында қызмет етті. Еңбек жолын институтта жалғастырған жылдардан тың ғылыми жаңалықтары, оқытушылық қызметімен елге танылды. Қазақстанда алғашқы болып ортағасырлық орыс деректерін Мәскеудегі көне деректер архивінде зерттегенде Амантай Исаұлы. Амантай Исаұлы тарих пен археологияға үлкен үлесін қосқан ғалым. Ортағасырлық тарихта Ресей, патшалық Ресей мен Қазақстан қарым-қатынасы ашылмай қалған көлеңкелі тұстар көп болатын. Соған тарихшы ретінде Амантай өзінің үлесін қосты. Себебі Амантай қадымша жазуға да жүрік және көне орыс әліпбиінде біледі. Көп адамдардың тарихшыларын тісіп атпаған құжаттарды алып шығып архивтерден айналымға қосты. Амантай Исаұлы Қазақ хандығы мен Ноғай ордасының қарым-қатынастары тақырыбы бойынша 1988 жылы кандидаттық диссертация қорғады. Зерттеу жұмысы отандық орта ғасырлар тарихына қосылған жаңалық болды. Ғалым орта ғасырлардың және жаңа заманның әдеби музыкалық мұрасымен де Абай тану, Шәкәрім тану, Шығыс Қазақстан археологиясымен де шұғылданады. 200-ден астам ғылыми еңбектің авторы. Амантай Исаұлынан тәлім алған шәкірттер еліміздің әр өңірінде жемісті еңбек етуде. Осы Қазақстанда орта ғасырлық тарихпен айналысатын медивист ғалымдар болса, сол медивист ғалымдардың көш басшы ғалымдарының бірі саналады. Ол кісінің еңбектері отандық тарих ғылымында танымал, көптеген жұртшылыққа және шетелдегі тарихшы қауымға кеңінен танымал. Шетелдің ғалымдары Амантай Исаұлының еңбектеріне осы уақытқа дейін сілтеме жасап келе жатыр. Амантай Исаұлы Исин сонау Кеңес одағының кезінде 1988 жылы Қазақ хандығы мен Ноғай ордасының қарым-қатынастар тақырыбында батыл өзінің еңбектенуі мен кандидаттық диссертация қорғаған. Онан кейін де көптеген еңбектер жарыққа шықты. Ресей мемлекеттік көне мұрағаттар архивінен қаншама құжаттарды алып келіп, тарих ғылымына айналымға, ғылыми айналымға шығарған ғалым. Ол кісі көп жыл сол көне мұрағат құжаттарымен жұмыс жасаған.
Тәуелсіз Қазақ елінің археология саласы жаңадан қалыптаса бастаған тұстағы Амантай Исаұлының еңбегі орасан. Республикамыздағы көптеген оқу орындар мен бірлесе археологиялық экспедицияларды жүргізді. 1999 жылдан Амантай студенттерден археологиялық жасақ құрып, сол 15 жылдай бойы үзбей далаға шығып отырды. Атақты алтын адамдар табылған шілікті қорымы мен берел қорымында үлкен таудай обаларды қолмен қазған осы Амантайдың командасы. Сол жігіттердің арасынан мықты археологтар шықты, қазіргі білікті мамандар әр жерде жұмыс істеп жүр. Сол студенттермен Амантай айдалада, қалың астыда, тамақ жетіспеген жағдайда, ыстық суықта, палатада жатып, әр жылы жаздың 2-3 айын сонда өткізді. Бұл көн ерлік деп сану керек. Амантайдың бұл археологияны махаббатымен сүйгендігі, студенттерге сүйікті ұстаз білгендігінің, өзінің сол жанкештілік еңбегінің бірден бір жемісі. Амантай Исаұлының осы тарихи өлкетану музейімен де тығыз байланыста, шығармашылық байланыста. Осы біздің енді музейдің жаңағы археологиялық экспозиция залдары бар. Соның жаңа хронологиясын түгендеуде. Сонда қойылатын әрбір жәдігердің жаңа уақыт мерзімін, қай дәуірдікі, қай заманға жататын осы біз Амантай ағаның жаңа кеңесіне, біліктілігіне сүйене отырып жұмыс жалғастыратынымызды жасырмаймыз. 2019 жылы осы Үржар өңіріндегі Тарғыбатай тауының Ақберлі деген биігі бар. Сол Ақберлі тауының биігінде ғаламат көп петроглиф жазулары бар. Сондай 3000 биіктіктегі тауға бізбен бірге сол атқа мініп, соны біздің жолбасшымыз болып, сондағы петроглифтерді зерттеуде, оны қағазға түсіруде, оны жаңағы деректі фильмге айналдыруда Амантай Исаұлының тікелей белсенділігіне көз жеткенбіз, қажырлы қайраткерлігіне тәнті болғанбыз. Амантай Исаұлынан тәлім алған шәкірттер ұстазынан еңбекқорлық, өз кәсібіне деген адалдықты үйреніп, адамгершіліктің ізгі қасиеттерін сіңіруде. Жан жағына шуағын шашқан ғалым талай жасқа жол көрсетіп отыр. Шығыс Қазақстан облысындағы Абай ауданына археологиялық экспедиция ұйымдастырды. Сол кезде университеттен барған 6 студентті және ғалымдарды Амантай Исаұлы өзі бастап барған еді. Ол кезде біз бірінші курсты бітірген болатынбыз және тарих мамандығында оқимыз. Сол оқыған дүниемізді көзбен көрсін деп, тәжірибе жүзінде зерделесін деп бізді сол жерге экспедиция қалып барды. Одан кейін сол экспедицияның қорытындысы бойынша ғылыми жинақ шығарды. Амантай Исин ашқан ғылыми жаңалықтар. Қасым ханның 1521 жылы қыс соңында қайтыс болғанын зерттеп, 1985 жылы ғылыми басылымда жария етуі. Ақназар ханның 1571-1572 жылдары Мәскеу елшілігі туралы деректерді жариялауы. Қазақтың үлкен ордасы туралы деректі жариялауы. 2000 жылы жыраулар шығармаларын және Әділ Сұлтан эпикалық жырды Петербургке сақталған қол жазбадан тауып зерттеуі. Ақназар ханның және Жалым Сұлтанның 1581 жылы қайтыс болғаны туралы деректі жариялауы. Абайдың Мағауияға жазған хатын табуы және жариялауы. Абайдың 1909 жылы Қазақ шиғырлары жинағында жарияланған өлеңдерін зерттеуі. 2003, 2004, 2006 жылдары Абралы таңбалы тасы көне өнер ескерткішін зерттеуі. Сарыкөлдегі түркілік заттар кешенін алтын құманды тауып зерттеуі. 15-17 ғасырларда қазақ әдебиетінің беймәлім болып келген шығармаларын, жырлар, бата тілектер, қара өлең, қайым айтыс үлгілерін жариялауы. Тарбағатай биігіндегі Ақберлі көне өнер ескерткішін ғылымға қосуы. 1523 жылы Қазақ хандығы мен Қырым хандығы арасында дипломатиялық байланыстар болғандығын анықтауы. Әмір Темірдің еңге төреге қарсы жорығы Жетісу емес, Сарыарқаның Ортау, Тоқтаурын, Шұбартау, Көксала Аягөз өзені арқылы Тарбағатай жоғарғы Ертіс бойына бағытталғанын дәлелдеуі.
Қазақ хандығы мен Осман империясының 16-шы ғасырдағы саяси байланыстары туралы деректерді жариялауы. Ел ішінде өзі жазып алған бірнеше қазақ күйлерінің ноталарын жариялауы. Енді мен толғандыратын бір дүние ол мына араб жазуындағы біздің мұрамызды игеру міне. Осыған байланысты қазір ізденістерді мына біздің тарих институты этнология басқарып отырды. Олар қазір соны қолға алды. Яғни бізде жарияланбай келген 18-19 ғасырдағы қазақ мәтіндері осылар шығу керек. Ол оқылу керек та, ол жариялану керек. Өйткені аудармалар арқылы ғана белгілі. Ал түпнұсқа әлі жатыр. Біз ана өте керемет зерттеу жүргізген ғалым болды, марқұм болып кетті, Ирина Ерофеева деген. Ол кісі жариялады мына қазақ хандары, сұлтандарының эпистолярлық мұрасы деп. Енді онда енді мына қазақ мәтіндері факсимиле түрінде ғана жарияланды да, орыс аудармаларымен берілді. Енді соны біз қазақ аудармаларын беруге сол күш салып жатырмыз. Орта ғасырлық мұраларымызда өте көп және терең деп айтуға болады. Мында енді жұртшылық біледі, Санкт-Петербургте қолжазбаны жарияладым 2018 жылы. Мұндағы белгісіз болып кеткен жыраулар шығармалары деген сияқты. Бұл сұрада да зерттер әлі болу керек. Амантай Исаұлы сан қырлы неміс, француз, испан тілдерін еркін меңгерген. Өзі коллекционер, ұмыт болған күйлерді ел аралап жазып алып, музыкалық мұрамызға да үлес қосуда. Сан қырлы қасиет тек тіліктің белгісі болса керек. Музыка саласы енді ол халықтың өзінің өнері ғой. Әлгінде айтқанда мұнда да әкенің өнегесі тұр. Ол кісі өзі домбырашы болған әнші. Немесе сосын ана ол кісінің ұстазы мына Абыралы өлкесіндегі әйгілі күйші Төлеуқожа Болдашұлы. Өкінішке орай мұрасы көп сақталған жоқ. Мен соны кішкентай кезімізден домбыра шертіп, күй шертіп деген сияқты. Сосын әрі қарай сосын бұл салаға қатты қызықтырып сол. Бұнда енді танытпасам да, бірақ бірқатар музыкалық мұраны елден жия алыптым. Жиып, жазып алып, Маңғыстау таспасына. Бір екі жыл мына мәдениет саласын істегенім бар, сол көмек болған, өйткені іссапарлар болды. Мына мәдениет саласының аудандарға сол кезде кәдімгідей ел ішіндегі өнерпаздармен ескерілмей жүрген адаммен жолығып айтқандарын әндерін және күйлерін жазып алыппын. Сосын кейін қарасақ, ондаған жылдар өткеннен кейін ол жазбалардың көбі менде ғана сақталыпты. Сосын музыка зерттеушілер оны бізде мысалы Серік Малай нені түсірді Шымылдық Үзер күйін, ол Мерғали Ибраевтың жазып алған кезінде. Бағаналағы сақалдан Ақсуаттағы одан күйлері жазып алынды. Ол кезде осы картаны тартып қолы онша екен келмесе де, бірақ күйді шертіп отырды да сонымен жазып алып нотаға түсірді. Мұрат Әбуғасы Алматыдағы виртуоз біздің домбырашымыз. Қызмет ететін Семей қаласының Шәкәрім атындағы университеті Амантай Исаұлы үшін киелі орда. Әріптестеріне риза, ісін жалғайтын жас шәкірттеріне сенім артады. Әріптестеріміз, студенттерімізге жалпы разымыз. Олардан жақсы зерттеушілер де шықты, білгір ұстаздар да шықты. Міне осы өйткені бұл құтты шаңырақ, киелі шаңырақ, бұрынғы пединститут, мына қазір Шәкәрім атының емделіп отырған құтты орын. Оны олар жақсы сезінеді, біледі жауапкершіліктерін. Жақсы үлкен мен кафедралар басқарып отыр, үлкен экспедициялар басқарып отыр. Бәрі осы топырақтан өскен, осы біздің алдымызда болған жас мамандар. Жыл он екі айдың барлығы бос болмады. Жазда мен далада жүрдім, күз басталғанда сабақ, зерттеу бір қарай. Дима болды білесіз бе? Дима болды деген ана жылдары есептеді, бәленбай демалыс күндерін пайдаланбаған деген сияқты. Солай қалдық бұлар, өйткені сыймайды. Амантай Исаұлы қызмет ететін Шәкәрім атындағы университетте тарихшы ғалымның ғылыми кітапханасы ашылды. Ғалымның 70 жылдық мерейтойына осындай тарту жасалды. Ғылыми кітапхана қорында сирек кездесетін қолжазбалар, коллекциялар, ғалымның еңбектері, ғылыми топтамалары, өзге де қазақ тарихына қатысты тың дүниелер жинақталған. Археологиядан бүгісінің енді еңбектері көп. Мына берелдегі, шіліктідегі көптеген ашулардың ішіне тікелей өзі қатысқан. Біздің балаларды үйретті. Міне осындай үлкен ғалым арнайы кабинет жасалды, еңбектері қойылды, жинаған кітаптары қойылды. Осы жер жалғыз Амантайдың ғана дүниесі болмайды. Мына бүкіл оқып жатқан елдің баласы осы жерден білім нәрін алады. Ел тарихы да бар, өнер тарихы бойынша әсіресе көп жинақталған. Сосын тіптерге баспасөз материалдар дегенде мен мән бердім. Онда кәдімгі сырып тастаған жоқпын. Сол себепті мына журналдар, газеталардың солардың топтамалары менде көптеп сақталған.
Амантай Исиннің ғылыми кітапханасы студент жастар мен жас ғалымдарға таптырмас құнды рухани қор. Амантай Исаұлының бағдары мен қазақ тарихын зерттеушілердің жаңа толқынын тәрбиелеуге үлес қосары сөзсіз.